студенттердің сабақта өндірісте жаңа технологияларды және соңғы сән үлгілеріне сәйкес жұмыс жасауын қамтамасыз ету тақырыбында өз жобасын қорғайтын болады. Құрайша Лайықызы, сөз кезегі өзіңізде. Саламатсыздар ма, әріптестер, баршаңызға қайырлы күн. Өзімді қысқаша таныстырып өтсем, мен Төшбек Бибайша Лайықызы, Алматы сән және дизайн колледжінің оқу өндіріс шебері. Сіздермен бөлісетін келесі ақпараттар. Студенттердің сабақта өндірісте жаңа технологияларды және соңғы сән үлгілеріне сәйкес жұмыс жасауын қамтамасыз ету тақырыбында өзімнің жеке тәжірибеммен бөлісетін боламын. Өздеріңіз білетіндей, қазіргі таңда студенттеріміздің ой өрісінің тез дамуына, жаңа технологиялардың тез әрі жетік меңгеруіне байланысты әрбір сабақ практика соған сәйкес өтілуі тиіс. Студенттеріміздің жаңа технологияларды, жаңа қосымшаларды тек меңгеріп қана қоймай, күнделікті өмірде де толыққанды пайдалануына байланысты арнайы сабақтарда, практикада арнайы жабдықтарды меңгерулеріне қиындық тудырмай деп есептеймін. Өздеріңіз білетіндей, жас маман жобасы аясында тігін өндірісі және киімді үлгілеу мамандығы бойынша осыған орай біздің колледжімізде де бірнеше тігін цехтары соңғы үлгідегі жабдықтармен қамтамасыз етілген болатын. Қазақстан бойынша ең ірі тігін өндірісінде студенттер кәсіптік практикадан өтеді және алдағы уақытта сол жерге тұрақты заңды жұмысқа тұрады. Өндірісте жұмыс барысында машинка, техникалар заманауи болғандықтан қазір біздің колледжімізде де практика барысында өндірістегі заманауи жаңа машинкалар мен жабдықтар пайдаланылады. Жаңа технологиялар мен жаңа жабдықтар мен колледж шеберханалары толық қамтылғандықтан бізде пайдалану туралы курстардан, өндірісте тағылымдамадан өтеміз. Яғни біз оқу өндіріс шеберлері өзіміз. Студенттер өндірісте практикада болған кезде біз шеберлер бірге жұмыс жасаймыз қасында. Өндірістегі жұмыстың жүру қарқынын білу біз үшін ең бірінші кезекте. Себебі өздеріңіз білетіндей, дуалдық оқу жүйесінде студенттер екінші курстан бастап өндірістік тәжірибеден өтетіндіктен, ары қарай сол жерге жұмысқа орналасу мүмкіндігіне байланысты шеберлерде өндірістің жұмысынан толыққанды хабардар болу керек. Одан кейін өзімнің жеке тәжірибеме сүйеніп айтатын болсам, біздің мамандықта сән әдемі және стиль тұрғысынан кіріспе сабақ өткіземіз, содан кейін әрі қарай осы бағытта жұмыс жасағанды дұрыс көреміз. Студенттер ең бірінші курста, бірінші өндірістік оқыту сабағында шеберханамен танысқаннан кейін әлемдік ең ірі кутюрьелермен, брендтермен таныстыру сабағын жүргіземін. Себебі ең алғаш мамандыққа түскен кезде, естіген кезде барлығының есіне осы сән әлемі туралы сұрақтар пайда болады. Сондықтан студенттерге жаңа деңгейге көтеріп, мода, стиль туралы жалпы түсінік беру, өздеріне жақын стильді таңдап, сол саланы тереңірек зерттеуіне мүмкіндік береміз. Жеке өзімнің тәжірибеме келетін болсам, өзім дизайнер ретінде және жеке брендтер мен колледж атынан қалалық, республикалық, халықаралық сайыстарға, сән апталықтарына қатысып өнер көрсетіп жатқандықтан оны студенттерге үйрету, бөлісу парызым деп санаймын. Бірнешеуін егер атап өтетін болсам, Қазақстан Fashion Week, Евразиан Fashion Week Kids, Анталия Fashion Week сияқты сән көрсетілімдерінде, апталықтарында өзімнің жеке коллекциямен де және колледж атынан студенттермен бірге де қатысқан болатынбыз. Енді бірінші кезекте біз педагог болғанымызбен біздің мамандығымызда шығармашылық ажырамас бөлігіміз болып саналады. Өзімнің мамандығыма келетін болсам, адамның ойының ешқашан шегі болған емес, ал қазіргі жас буын студенттеріміз өте креативті, көзқараспен әлемге жаңаша бояу бергендей болады. Сол сияқты біздің колледжде де жасаған коллекциямыз болсын, жеке коллекциялар болсын, әр бұйымға асқан шеберлікпен жүректен шыққан үнді салып сіздерге жеткізгіміз келеді. Қазіргі заманауи стильмен ұштастырып, ұмыт болып бара жатқан қазақи нақыштағы дәстүрлі киімдерімізді жаңарту басты мақсатымыз болып табылады. Коллекция жасаудағы ең бірінші жастарға қоятын талабымыз киімдерімізді қарапайым халық болсын, мемлекет қызметкер, сән салтанаты, той жиындарға, тіпті қызыл кілемге арналған қазақи нақышта киімдерді жасап, әлемге өзіміздің дәстүріміз бен киімдерімізді паш ету болып саналады. Жұмыс барысына келер болсақ, ең алғашқы эскиз салуда студенттердің идеяларымен танысып, осы киім арқылы нені жеткізгісі келетінін талқылап, кемшіліктер болса ой қосып, жүзеге асыруға кірісеміз. Коллекция тігу барысында мата, аксессуар таңдаған кезде бастапқы идеядан бірнеше кезеңге өзгеріп кетуі мүмкін, себебі жаңа маталарға қарап идея одан сайын шеңберін кеңейтеді. Алдарыңызда бірнеше суреттерге тоқталып көрсеткім келеді. Ол бізде Дубай, Анталия, Алматы, Тараз қалаларында жыл сайынғы біз сән апталықтарына шақырту аламыз. Сол соңғы топтамалардан бірнеше суреттер көрсетсем. Алдарыңызда осы 90 айын Анталия Fashion Week-ке қатысқан болатынбыз студенттермен бірге.
сол санаптауықтарындағы жұмыстарымыз, бұл жерде әрбір деталь, ойы өрнек болсын, әрбір деталі қолдан жасалған студенттермен бірге суретін, матасын бәріміз. Бұл жерде бізге көбінесе колледж қолдау көрсетеді. Колледж қолдау көрсетеді әкімшілігі, содан кейін біз өз жұмыстарымызды арғарай санаптауықтарында көрсетуге ұсыныс береміз. Осы уақытқа дейін әзді болса, мамандығымызға қосқан үлесіміз алдағы уақытта өсіп келе жатқан ұрпақпен бірге жасалатын жұмыстарымыз нәтижесін береді деп сенемін. Әр күнімізді, саламызды, осы мамандығымызды меңгеруде, жаңа сабақ алуға, болашақта елімізде осы саланы көркейтуге жақсы мамандар шығады деген үміттемін. Сөз соңында айтарым, Қазақстанда өз өндірісіміз дамып, студенттердің жұмыс орындарымен қамтамасыз етіп, олар мамандық бойынша ары қарай жұмыс жасауын көру, соларға себеп болып жатқанымыз өзімізді көз қуантады. Барлықтарыңызға, тыңдағандарыңызға, назар аударғандарыңызға рахмет, сұрақтарыңыз болса. Рахмет, Ибайша Лайсқызы. Әріптестер, сұрақтарыңыз бар ма? Ибайша Лайсқызы, сәлеметсіз бе, естіп тұр ма сізге? Иә, естіп тұр. Аха, жалпы біз қазір мына жерде отырып, сіздің неңізді қарадық, бірақ осы кішкене педагогикалық оқытуларға жұмысыңыз сәйкес келмей тұр. Бұл жұмысыңызды сіз ары қарай зерттеп, дұрыстап бір сән апталығына байланысты бір өткізілетін конференцияларға ұсынсаңыз болар еді. Өйткені бұл жерде сіз нақты бір бағана көрдіңіз ғой, бір технологияны, сол технологиямен қалай жұмыс жасадыңыз, соны көрсетуіңіз керек еді. Бұл жай өзіңізге ескертіп. Иә, рахмет. Рахмет, иә. Жақсы, рахмет. Қатысушы жолымыз дұрыс